Сәуірдің алғашқы жексенбісі елімізде геологтар күні аталып өтеді. Осыған орай инвестициялар және даму министрлігі салтанатты шара өткізіп, сала мамандарын арнайы төс белгілермен марапаттады. Отандық геологияның дамуына үлес қосып жүрген қызметкерлерге құрметті жер қойнауын барлаушы, жер қойнауының үздік барлаушысы медальдары тапсырылды. Сәуірдің 12-сі күні Қазақ ғылым академиясының негізін қалаушы даңқты ғалым Қаныш Сәтпаевтың туғанына 120 жыл толады. Сондықтан да биылғы мереке сала мамандар үшін екесе қастерлі. Былтыр жер қойнауын пайдалану туралы кодекс өз күшіне енді. Нәтижесінде Қазақстан инвестициялық тартымдылық бойынша Фрейзер Институтының әлемдік рейтингінде 73-ші орыннан 24-ші сатыға көтерілген. Мамандар бұл саланың әрі қарай дамуына серпін береді деп есептейді. Геологтар қауымы жылда өзінің жетістіктерімен геология саласында қандай жаңалықтар болып жатқанымен сол мерекені атап өтіп, себебі сәуірдің басында, көктемнің басында геологтар өздерінің жұмыстарын далада жұмыс істеу үшін осы шығатын далалық жұмысқа шығатын кезең. Әуелден сондай дәстүр, кейін соғдарынан бастап аталып келе жатқан мамандық.